Осыдан 4 жыл бұрын, яғни 2012 жылы қазақ эстрадасы Шамшырақ тобымен толықты. Ол кезде Асылбек пен Ұлмекен аса таныс болмаған. Небәрі 3 күннің ішінде дуэт құрылған. Бүгінде олардың қоржынында 30-ға жуық ән, 2 бейнебаян бар. Ал 3-үшін жуырда түсірді. Оған «Мен сені сүйемін» туындысы таңдалыпты. Әннің мазмұны мынадай. Өмірде кездесетін жаңағы әйел мен ер адамның, әйел мен күйеуінің жалпы айтқанда күнделікті болып тұратын бір арасында кикілжің, реніш, өкпе жаңағы сол диалог ретінде айтылады жалпы әннің тақырыбы. Енді біздің репертуарымыздағы бір ең бір жаңаша келген ән деп айта аламыз осы әнді. Аталмыш әнді Гаку Интертеймент таспалауда. Сюжетіне қысқаша тоқтала кетсек. Не баянның сюжеті ол біз қыз бен жігіт болып яғни әйел мен күйеу рөлін ойнаймыз. Бұл басында кішкене үйден ұрысып шығамыз. Отбасындағы ұрыстың немен аяқталғанын әрине бейнебаян жарық көргенде біле аласыздар. Ол жуырда қалың көпшілікке жол тартады. Ал одан кейінгі жоспарларын өздері айтып берсін. Бір жылдан кейін шығарған болатынбыз. Топ құрылғаннан кейін оның ішіне таңдаулы 13 ән енген болатын. Енді оның бер жағында тағы да әндер жақсы жазылды. Енді бұйырса екінші бейнебаян альбомымызға жаңағы сол жаңа әндерді осы клиптің әнін тағы да жазған әндерімізді соны қосып бір жаңа альбом шығаратын жоспарымызда бар. Иә. Ендеше бейнебаянның да үнтаспаның да тұсау кесерін асыға күтеміз.